Саламатсыздар ма? Жылу желелерінің гидравликалық есебі пәні, жылу энергетикасы мамандықтары үшін. Менің есімім Дүйсенбаева Мөлдір Серікбековна, энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы, техника ғылымдарының магистрі. Қарастыратынымыз 5-ші практикалық жұмыс сұйықтардың қозғалыс заңдылықтары. Жұмыстың мақсаты – материалды терең зерттеу, алынған білімді талдау және өңдеу, тақырып бойынша есептерді шешу. Жұмыстың жасау реті әдістемелік нұсқауда көрсетілген, ол универ жүйесінде жүктелген. Жұмысты тапсыру PDF форматта универ жүйесіне жүктеу керек. Бақылау сұрақтар болса, соның жауабы, есеп болса, есепті шығарамыз. Гидродинамика дегеніміз сұйық қозғалысының заңдылығын және сұйықтың қатты денемен ағу кезіндегі байланысын, сұйық ішіндегі қысымды зерттейтін гидравликаның негізгі бір бөлімі. Осыған байланысты сұйық механикасының ішкі және сыртқы есептер деген ұғымы енгізіледі. Ішкі есептеріне құпырдағы, ашық арықтағы, сұйық қозғалыстары тағы басқалар жатады. Сыртқы есептеулерге сұйықтың қатты денені айналып ағу түрлері жатады. Гидравлика саласы сұйықтың кинематиканы динамикамен бірге қарастырады. Оның айырмашылығын, түрлерін зерттеумен қатар, сұйық кинематикалық сипаттамаларына, түскен күштерді есептемегендегі сұйық қозғалысын, ал сұйық динамикасы сұйық қозғалысына түсетін күштердің байланыстық заңдылығын зерттейді. Гидравликалық сұйықты үздіксіз орта ретінде қарайды да, оның барлық кеңістігінде толық толтырады. Көбінесе гидродинамикалық есептерді шешкен кезде сұйықтың қозғалуы, оған түсетін сыртқы күштермен қатар, салмақ күші, сыртқы қысым, тағы басқа күштер белгілі болады. Сұйық қозғалысын түсіндіреміз. Белгісі факторларға ішкі гидродинамикалық қысым және кейбір кеңістіктегі әрбір нүктедегі сұйық жылдамдығының ағуы жатады. Гидравликалық қысым әр нүктеде оның координаталық функциясы болып табылады. Сонымен қатар, уақыт аралығында өзгеруінен ол уақыт функциясы болады. Сұйық қозғалысының заңдылығын зерттеудің қиындығы оның табиғатында және ең қиын ондағы жанама кернеу күшті есептеу. Ол бөлек сұйық, яғни үйкеліс күшін ескермей, сонан кейін жасалған теңдеуге өзгеріс енгізу арқылы нақтылы сұйықтың үйкеліс күшінің әсерін еске алу болып табылады. Лагранж әдісі сұйықтың әрбір бөлшектерінің қозғалысын зерттеу, яғни оның қозғалысының траекториясын. Бұл тәсілдің өте қиындығы, көп тарамдығы, соның кесірінен практикада көп қолданылмайды. Эйлер әдісінің ерекшелігі белгілі уақыттағы барлық сұйық қозғалысының кеңістіктегі әр түрлі нүктедегі жағдайын зерттеу. Ал артықшылы кеңістіктегі қай нүктеде болсын, қай уақытта да сұйық қозғалысының жылдамдығын табуға болады. Яғни жылдамдық белдеуін тұрғызу бейнеленеді де, сұйық қозғалысын жылдамдығын табуға болады. Яғни жылдамдық белдеуін тұрғызу бейнеленеді де, сұйық қозғалысын зерттеген кезде бұл тәсіл кеңінен қолданылады. Эйлер тәсілінің кемшілігі жылдамдық ауқымын қарастырған кезде әрбір сұйық бөлшектерінің траекториясын тексермейді. Сұйық қозғалысының түрлері сұйықтың ағынын зерттеу үшін қажетті
кинематикалық үлгіні таңдап алу керек. Мұндағы сұйық ағынының табиғи заңдылығын зерттеу қиындығын, оның ағу табиғатына және ондағы бөлшек арасындағы үйкеліс кедергісінің әсерінің жанама кернеу күштері есептеулерінің қиындығынан туындайды. Бұл мәселені шешу үшін Эйлер әдісін пайдаланамыз. Ол үшін сұйық бөлшектерінің үйкеліс күшін ескермей, теңдеу құрып, сол арқылы есептейміз. Ағын ішіндегі нүктедегі жылдам шама жылдамдық координата осындегі нүктенің ортасы орналасуынан байланысты. Яғни ол бізде төмендегі суретте көрсетілген. Бұл функционалды жылдамдықты былай жазамыз. O X-тен болады. F1 X, Y, Z O, Y F2 X, Y, Z O, Z-тен болады. F3 X, Y, Z Осы функциялардың нақтылы жағдайдағы ағын шамасын білсек, онда кез келген уақыттағы сұйық ағынының бөлініп таралуын білуге болады. Лагранж әдісін пайдалансақ, онда белгіленген нүктенің сұйықпен бірге жылжу кезіндегі координатасын X, Y, Z белгілеп, оның кинематикасын зерттейміз. Ол үшін ағын ішіндегі нүктені қимылсыз координата жүйесімен белгілеп, олардың координатасын X0, Y0, Z0 деп, уақыт кезеңінен I0 тем болады 0. Сонда сұйық ішіндегі белгіленіп алған нүктенің траекториясы, қимыл қозғалысы бір-бірінен айырмашылығы бастапқы координаталарының тұрған шамасына байланысты. Әрбір қаралып отырған нүктенің координатасы үшін оның функционалдық тәуелділіктері бар. X-тен болады фи 1, X0, Y0, Z0-ті. Y-тен болады F2, X0, Y0, Z0-ті. Z-тен фи 0, X0, Y0, Z0-ті. Қалыптасқан қозғалыс деп, ағынның қай нүктесіндегі болсын сұйықтықтың тереңдігі, жылдамдығы және қысым уақыт аралығындағы өзгермеуін айтады. Яғни O1 тем болады F1, X, Y, Z және P тем болады F2, X, Y, Z, H тен X, Y, Z уақытқа байланысты болмайды. Мысалы, тұрақты қозғалысқа бензин бакінен аққан жанармайды жатқызуға болады. Яғни ол бір ғана тұрақты түрде ағып тұрады. Егер оның деңгейі өзгермей аққан кездегі күйі, сонымен қатар тоғандағы су қозғалысы, сондықтан оның геометриялық көрсеткіштері көлденең қимасы мен тереңдігі тұрақты болуы керек. Қалыптаспаған сұйық ағыны деп, ағынның кеңістіктегі қай нүктесіндегі болсадағы сұйықтың жылдамдығы мен қысымы уақыт аралығында өзгеріп отыратын қозғалысын айтамыз. Кейбір жалпы жағдайда қалыптасқан ағынның тереңдігі, қысым және жылдамдығының координатасы уақытқа байланысты болады. Қалыптаспаған қозғалыста ағыс сызығы уақыт ішінде өзгеріп отырады. Ағынның барлық нүктелерінде бір сәтте жүргізілген жылдамдық векторлары орналасқан сызыққа жанама болып бағытталуын қисық сызықты ағыс сызығы деп атайды. Ол 3-15 суретте көрсетілген. Енді сұйық шығынына тоқталып кетейік. Сұйық шығыны және орташа жылдамдығы. Сұйық қозғалысының гидравликалық көрсеткіштеріне траектория туралы ұғымнан басқа тоқ сызықтары, элементарлы ағыншалар, тасқын, ағынның көлденең қимасы, тоғанның ылғалдылығының периметрі, гидравликалық радиус,
сұйықтың шығыны мен орташа жылдамдығы жатады. Көлденең қимасы омега деп, ағын бағыты мен барлық тоқ сызықтарында перпендикуляры көлденең қима ауданын айтады. Мысалы, дөңгелек құбырдың диаметрі D, суға толы барлық қысымның дөңгелек ауданына тең болады. Яғни омега тең πd квадрат бөлінген 4. Ағын қимасының ауданы мен жылдамдығының көбейтісін сұйықтықтың немесе газдың элементарлы шығыны деп атайды. Ол дегеніміз дельта Q тең болады U, дельта омега өлшем бірлігі метр квадрат, метр куб бөлінген секунд. Мұндағы У сұйықтықтың жергілікті жылдамдығы метр секунд, омега элементарлы көлем. Белгілі уақыт ішіндегі сұйық қимасының ағып кететін сұйық массасы дельта М тең болады ро дельта омега ню. Ал қима ауданы омега ағыншалардың қимасының жиынтығына тең. 3-64 формула. Сұйықтың шығынын Q деп, барлық элементарлы ағыншалардың жиынтығын айтады. 3-65 формула. Сұйықтықтың массалық шығыны олардың әрбір элементарлы ағыншаларының массалық шығынының жиынтығына тең. 3-66 формула. Ылғалданған периметр сұйықтың көлденең қимасын периметрінің қатты қабырғамен жығысқан жері. Мысалы, дөңгелек құбырдың толық қимасы мен сұйықтың аққан кезіндегі ылғалданған периметрі құбыр шеңберінің ұзындығына тең. Яғни ылғалдылық пси тең болады πd. Гидравликалық радиус құбырдың көлденең қимасының ауданының ылғалданған периметрінің қатынасына тең. R тең омега пси. Мысалы, құбырдағы сұйықтың толық қимасының аққандағы гидравликалық радиусы оның диаметрінің 1/4-ге тең. Яғни R тең болады D бөлінген 4. Бұл формулалардың барлығы бізге керек, сондықтан өздеріңізге түртіп алыңыздар. Бұл тақырыпта да бізге 3-2 есеп көрсетілген. Бірінші есебіміз біздің бірінші практика, 5-ші практикалық жұмысқа. Екінші есеп 7-2 ол 6-ші практикалық жұмысқа. Сонымен қатар 9 бақылау сұрағы берілген. Осының жартысы 5-ші практикалық жұмысқа жауап беріп, ал қалған жартысын 6-ші практикалық жұмысқа жауап берсеңіздер болады. Бірінші сұрақ гидродинамиканың зерттеу объектісі және оның негізгі мақсаты. Сұйықтықтардың тұрақталған және тұрақталмаған қозғалысын анықтама беріңіз. Сұйықтықтың бір қалыпты, бір қалыпсыз қозғалысы анықтамасы. Қимыл, қима дегенді қалай түсінесіз? Және олдың іс көрсеткіштерін түсіндіріп жазыңыз. Су өтіміне және ағынның орташа жылдамдығына анықтама беріңіз. Өлшем бірлігін атаңыз. Ағыншалы сұйық туралы негізгі ұғымға анықтама беріңіз. Элементарлы ағыншаның екі қасиетін түсіндіріңіз. Сұйық ағыны дегеніміз не? Су өтімі тұтқырлығының теңдеуін түсіндіріп жазыңыз. Сұйықтың бұл жұмыста біз сұйықтың шығынын, қалыптасқан, қалыптаспаған ағындарды қарастырдық. Сұйықтардың жалпы қозғалысымен таныстық. Гидродинамика не туралы ғылым екенін анықтадық. Эйлер формуласы, Лагранж формулаларымен таныстық. Енді осы есептердің шешімі мен бақылау сұрақтарының жауабын сіздерден күтемін.
Тыңдағандарыңызға рахмет. Сіздерге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.